Bizde mana bir proses var. Ол мысалы қолымызға бір ағаш тиді қатты. Оны біз нейрондар арқылы сезіп, сезімтал нейрондар оны орталық жүйке жүйесіне жеткізді. Ол жұлынға немесе миға қарай барды және одан жауап келді. Жауаптың келуі ол тікелей бұлшықеттерге болды. Нәтижесінде бізде рефлекс туындады. Яғни біз бұны не деп айтамыз? Шартсыз рефлекс. Яғни қауіп қатер төнген кезде біз денемізді сақтап қалу үшін осындай шараларға организм біздің жауапты күтпей тікелей барады. Бұны біз не деп айтамыз? Мысалы мына шегесі бар не ғой ағаш. Рефлекс деп айтамыз. Бұл рефлексті біз күнделікті өмірде көреміз. Допустим, просто қолымызға иіне кіріп кетуі мүмкін. Я немесе ыстық суды ұстап қалуымыз мүмкін. Қысқасы күнделікті өмірде жүріп жатқан рефлекстер. В основном шартсыз және шартты рефлекс деп бөлеміз. Соның ішінде внезапно болатын, бізді сол моментте сақтап қалатын ол шартсыз рефлекс. Шартсыз рефлекстің қалай жүретіндігін көрдік. Оған бір тітіркендіргіш әсер етеді. Бізде мынау тітіркендіргіш. Ол ағаш. Ағаштың басында шекесі бар екен. Және біздің денеміз тітіркенеді. Тітіркендіргішті қабылдайтын, демек біздің қолымызда рецептор бар. Рецептор қабылдаған тітіркенуді енді ары қарай сезімтал жүйкелер арқылы орталық жүйке жүйесіне жеткізеді. Орталық жүйке жүйесінде белгілі бір шешім қабылданады. Қабылданғаннан кейін оны обратно қозғалтқыш жүйкелер арқылы жауап қайтарушы мүшеге алып келеді. Ол бізде именно соққалған қолдың бөлігі емес, ол бұлшықеттер болады. Және бұлшықеттердің жиырылуы арқылы біз қолымызды тартып аламыз. Вот осылай жүреді. Енді осының әрқайсы бөлігінде қандай процесс жүреді, бүгін соған тоқталамыз. Бас қайдан басталды? Тітіркендіргіш әсер еткендегі біздің тітіркенуіміз, яғни ол рецепторлардан басталды. Міне мына бір бөліктен басталды. Біз рецепторларды бөлетін едік, баяу бейімделгіш, тез бейімделгіш деп. Соның ішінде мысалы мынандай Мейснер денешіктері бар, Пачини денеші, Руфини, Меркель дискілері бар және мына Фринерс эндингс. Бұл бос жүйке ұштары. Бос жүйке ұштары. Міне бұл жерде де біз қалай сезеді екенбіз. Оны да бір мозаиктан қарайық. Бұл жерде тоже бар ол. Міне. Басы ине хоп кірді, кетті ары қарай сигнал. Орталық жүйке жүйесіне барды, жауап қайтарды, бұлшықеттер жиырылды, қол тартылды. Енді мынау бізде қолымыз. Қолымызда қарасақ әр түрлі рецепторлар орналасқан. Соның ішінде мына біреуін көрсетейін сізге. Мынау бізде ыстықты сезетін рецепторлар. Ыстықты сезетін рецепторлар бұл жерде қабылдайды сигнал, егер сырттан жылу әсер етсе. Сонымен жүйке мен ары қарай миға қарай жібереді. Нәтижесінде келген жауап, ыстыққа келген жауап қандай болады? Қан тамырлары үлкейеді, яғни біздің терімізге көп қан келеді. Ол дегеніміз жылуды сыртқа қарай бөлу күшейеді деген сөз. Және тері бездерімізге тоже ответ келеді. Нәтижесінде тері бездері сыртқа қарай теріні бөле бастайды. Ол денені суытады, яғни терінің булануы ол денені суытуға алып келеді. Мысал ретінде осы біреуіні айттық. Бұл бізде жылуды қабылдайтын рецепторлар. Енді жылуды қабылдайтын рецепторлардың жалпы рецепторларды түсіндіремін осы жерде. Рецепторлар қалай жұмыс істейтіндігі туралы. Былай көрсетейін. Пачини денешігінің сызайын мына жерге. Так, былайына келді. И вот Пачини денешігі. Осылай орналасқан ағаш сияқты. Бұл жүйкенің ұштары. Демек, мына жерде дальше мынау енді нейронның бөлігі болып кетеді. Мынау нейрон. Басын қаптап тұрған мына бөлікпен қоса бұны біз рецептор деп атаймыз. Демек, қандай да бір салмақ әсер еткен кезде ол жылу болуы мүмкін рецептор түріне қарай, немесе қысым болуы мүмкін. Мысалы, барорецепторларда, немесе бір механорецепторлардың түрлері бар, бір давление болуы мүмкін, сырттан соққы болуы мүмкін, иіне болуы мүмкін, химиялық заттар болуы мүмкін. Сол кезде мұнан бөлінетін бізде арнайы молекулалар бар, оны біз натрий молекулалары деп атаймыз. Натрий молекулалары. Натрийлар. Натрий молекулалары, натрий иондары бізде жүйке жасушасының ішіне қарай өте бастайды. Міне, жүйкенің ішіне қарай натрий иондары өтеді. Натрий иондарының көп өтуі бұл жерде әрекет потенциалының туындауына алып келеді. Потенциал. Әрекет потенциалы қалай туындайды? Демек, рецепторларда натрий иондарының оның жүйке жасушасының ішіне қарай енуінен басталады екен. А натрий жасушалар қалай енді? Одан оған сырттан бір тітіркендіргіш әсер еткеннен кейін. Смотря, бұл нені қабылдайды? Қандай тітіркендіргішті қабылдайды? Біз білеміз, әрекет потенциалы, бұл мынау жасушаның зарядының өзгеруінен пайда болады. Негізі іш минус, сырт плюс болып тұрады. Бірақ натрий бізде плюс зарядталған. Сондықтан натрийдің натрий каналдары арқылы ішке кіруінен іштің заряды енді плюс болып кетеді. Сыртқа қарағанда. Сыртты минус деп қоямыз. Осы кезде бізде әрекет потенциалы туындайды. Яғни сигналдың берілуі басталады. Қай жерден басталды демек? Ол рецепторлардан басталды. Міне рецептор. Міне рецептор. Міне рецептор. Осы рецепторлардан әрекет потенциалы басталды. Яғни сигналдың берілуі. Әрекет потенциалын енді ары қарай өткізейік. Ары қарай не пайда болады? Әрекет потенциалдың пайда болуы бізде былай жүреді.
Niye güzel? Bizim dinimiz, yani jas uşağımız, bizde koz atın jas uşağlar var, koz atın jas uşağlarda bizim kayısılarda atılamız. Jike jas uşağısı var, koz atın, bolşet jas uşağısı var. Потом bizde, sorry, bizde jas uşağlar. Енді ол шамамен бізде минус 90 милливольт болады. Минус вольтметр деген құрылғы бар арнайы. Ол вольтметр қалай өлшенеді? Мысалы былайынан. Мына нейрон жасаса, вольтметрді былай жасайды. Бір электродты мында қояды, екінші электродты мында қояды. Мына қараңыз. Сөйтіп мына вольтметр деген тұрады. Былайынан. И мына стрелкасы бар, мында сандар жазылған болады. Бұл екеуінің айырмасын көрсетеді. Көрсетеді. Демек, іште негізі біз минус дедік, сыртта плюс дедік. Мына сырт мына жақ. Плюс айтылған. Демек, қалыпты жағдайда еш нәрсе болмаса, бізде мынандай тыныштық күйі болады. Тып тыныш. Еш нәрсе болған жоқ. Бірақ енді бізде сигнал пайда болды. Қай жақта? Мына рецепторларда мына жақтан сигнал пайда болды. Енді сигнал келе жатыр. Сигнал келген кезде не істейді? Бірінші болып бізде сигнал келген кезде каналдар бар. Натрий, калий каналдары. Яғни нәруыздар. Бұны біз нәруыз тақырыбымен байланыстырсақ болады. Плюс тасымалдау тақырыбымен байланыстырсақ болады. Келді. Мұнда демек бізде не бар? Мұнда арнайы каналдар бар. Нәруыздар бар. Олар натрий және калий нәруыздары. Каналдары. Именно іштің заряды өзгерген кезде, яғни сигнал келе жатыр. Іште заряд плюс, минус уже 55-ке шақтаған кезде не істейді? Натрий каналдары ашылады. Натрий каналдары ашылды деген сөз, біз білеміз, сыртта натрийдің концентрациясы өте жоғары. Натрий өте көп. Бұл плюс заряд алған. Натрий ионы. Сондықтан бұл ашылған кезде, бұл кәдімгі градиент бойынша ішке қарай өтуге тырысады. Сөйтіп ішке қарай құйылады. Натрий ол плюс заряд алған болғандықтан не істейді? Іштің градиентін, яғни электр градиентін ол көтеріп тастайды, көтере бастайды мына жерге қарай. Ол қай жерге дейін? Мысалы, біз айтамыз, порог деген бар. Әрекет потенциалы қалай туындайды? Минус 70 милливольтта тұрды. Анда минус 90 деп көрсетілдім. Көрсеттім, енді шамамен бізде минус 70 деп берген, сондықтан осымен алайық. Бұл кезде бізде минус 70 болып тұр. Енді ішке қарай құйылатын бізде натрий иондары бар. Натрий ол плюс заряд алғандықтан іштің зарядын енді плюсқа айналдыра бастайды. Демек, минусқа плюс қосатын болсақ, минусымыз азая бастайды. Демек, бізде көтерілді. Қашанға дейін көтеріледі? Мына табалдырыққа жеткенге дейін. Табалдырық бізде минус 55 вольт. Не үшін бұны табалдырық деп атаймыз? Егер минус 55-ке жетпей қалса, яғни мына бір сигнал сары сияқты бүйтіп келіп мына жерден қайтып кететін болса, олай болса ешқандай сигнал орындалмайды. Яғни бұйрық орындалмайды, миға қарай жеткізілмейді. Ал қай кезде орындалады? Ол табалдырықтан асқан кезде, яғни сырттан ішке қарай өте көп натрий иондары кірді, плюс заряд алған. И нәтижесінде табалдырыққа жетті. Табалдырыққа жеткен кезде деполяризация жүреді, яғни сигналдың орындалуы. Хоп, кетті сигнал, пикке қарай кетті. Яғни сигнал бұйрық орындалды деген сөз. Бұйрық орындалып пикке жеткен екен, яғни өте көп натрий қабырғаның ішіне кіргендіктен ары қарай не пайда болады? Реполяризация болады. Енді калий сыртқа қарай шығатын болады. Натрийді сразу шығарып жібермейді. Енді сыртқа қарай жасушаның ішінде не көп? Бізде калий көп. Калий де плюс зарядталған. Калий плюс зарядталған. Калий енді жасушаның сыртына шыға бастайды. А плюс зарядталған калий сыртқа шыққандықтан бізде енді реполяризация жүреді. Яғни сигналдар, яғни жасушаның электр зарядтылығы төмендейді. Қайтадан қайда қарай? Минусқа қарай төмендейді. Минусқа қарай төмендеп, ол неге айналады? Енді іздік потенциал деп атаймыз бұл жерде. Слишком көп калийдің сыртқа шығуынан бізде минус 70-ден де төмен түсіп кетеді. Бұл жерде бізде теріс іздік потенциал болады. Потом қайтадан ішке қарай кіріп, бізде шамалы, яғни оң іздік потенциалмен тыныштық күйге кешеді. Яғни бір сигналдың орындалуы мына бір точкадан басталып, мына бір точкаға дейін болады. Бір скачок болады. Екінші сигнал келгенде тура осы қайталанып, қайтадан тыныштық күйі болады. Қайтадан табалдырыққа дейін көтеріледі. Табалдырыққа жеткен кезде қайтадан сигналдың орындалуы нәтижесінде қайтадан орнына келеді. Тура жүректің соғысы сияқты жүреді. Мына жерден қара. Міне. Натрий кірді. Натрий кірген кезде мембрананың іші плюс зарядталды. Плюс шамамен 40-50-ге шыққан кезде, шыққанға дейін бұны біз деполяризация. Деполяризация деп атаймыз. Шыққаннан төмен қарай ол реполяризация болады. Төмен қарай кеткен кезде не болады? Қараңыздар, натрий сыртқа қарай шықпайды сразу. Оның орнына калий шығады. Калий итак шашының ішінде көбейеді. Ол да яғни градиент бойынша сыртқа қарай шыға бастайды. Сыртқа қарай калийдің шығуы ол реполяризация деп аталады. Так. Одан кейін калий тез шығып кетті сыртқа қарай. Мынау қайтадан орнына келді. Бізде бастапқы жұмыс қайтадан орындала берді. Ол мынау. Бізде біз білеміз, мынандай бір нәрбіз бар еді. Натрий калий сорғысы деген. Ол бізде активті тасымал, яғни АТФ-тің жұмсауымен жүреді. Тыныштық күйде осы жүре бастайды. Жүре береді. Натрийді шығарады, калийді кіргізеді. Ал деполяризация болған кезде бұл уже наоборот болып кетеді. Яғни натрийдің ішке құйылуы, бірақ ол кезде калий сразу шықпайды. Калийдің шығуы мына табалдырыққа жеткеннен басталады міне. Табалдырық бізде минус 55 вольт болды ғой, милливольт. Осыған жеткен кезде ғана калий жайлап шыға бастайды сыртқа қарай. Бірақ оған дейін өте көп натрий кіріп қойған, сондықтан сигнал орындалды. Ал мынау реполяризация, деполяризациядан кейін төменге түсуі бұл бізде
Refraktarlık kezeңде отырады. Рефракторлық кезеңде қалады. Бұл бізде әрекет потенциалы. Мұнда да сурет бар екен мысалы. Енді әрекет потенциалы біз осы әрекет потенциалы жүрген кезде мына бір сөйлемді қолданамыз. Сальтаторлық қозғалу деп қолданамыз. Сальтаторлық қозғалу. Сальтаторлық деген сальто деген сөзден шыққан ғой. Сальто. Яғни секіру деген мағынадан шыққан латыншаны аударған кезде. Сальтаторлық қозғалудың негізі қайда жатыр? Оның негізі мынау шваны жасушаларынан аттап өтуден жатыр. Вот сұрақ туындайды. Шваны жасушалары не үшін керек? Шваны жасушалары. И не үшін бұлар бізде бұлтық бұлтық болып орналасқан? Бұлтық болып орналасқан, яғни ұзын бір не емес, бұлтық болып орналасқан. Оның мәні мынада. Шван жасушаларының дәл ортасында ранве бунағы бар екенін білеміз міне. Шван жасушалар қатар қатар тұрады. Солардың арасындағы аксонның бос жерін біз ранве бунағы деп атаймыз. Міне мына жерде ранве бунағы. Демек, мынау бір жерде жүрген процесс ол мынау. Мына жерде тура жаңағы әрекет потенциалы жүрді. Әрекет потенциал кезінде сырттан натрий иондары ішке қарай кірді. Іштің заряды негізі минус еді, ол плюсқа айналды. Сырт жақ минус болды. Плюс айналған кім айналдырған? Ол натрий иондары. Натрий иондары өте көп кірді ғой. Сондықтан натрий иондары мына жаққа қарай ағады. Екінші ранве бунағына дейін ағып келеді. Бұл жақтың да зарядын қан неге айналдырады? Плюс, то есть, минус 55 вольтқа жақындатады. Нәтижесінде мына жерден плюс болды. Демек, бұл жерде де мынау бізде нәруз бар арнайы, натрийді кіргізетін. Ол осы плюс зарядқа сезімтал. Мына жақтағы көп кірген натрий иондары осы жаққа қарай ағып келді. Демек, мынаған әсер етті мына бір нәрузға. Не істеді бұл? Осы жерде де натрий иондары ішке қарай кірді. Не істеді бұл жерде де плюс зарядтан өте көп натрий иондары кірді. Бұлар да не істейді? Енді екінші жаққа қарай ағып барады. Бұл жерде не бар? Арнайы нәрбіз бар. Ол нәрбіз қандай нәрбіз? Натрий иондарын ішке кіргізетін нәрбіз. Бұл да не істейді? Ішке көп натрий иондарын кіргізеді. Демек сигнал дәл ішке кетеді деген сөз. Яғни секіріп-секіріп сальтаторлық қозғалудың негізгі мәні натрийдің концентрациясы ол аксонның іші бойынша қозғалады. Бірақ ол натрийдің егер мына жер жабық болатын болса, ойлаңыздар, мына жер миелин қабықшасымен жабық болыңыз екі жағы да. Ол кезде мына жақта натрий иондарының концентрациясы екінші басқа дейін дұрыс жетпей қалады. Өте слабый жетеді. Сондықтан не істемейді? Сигнал орындалмай қалады. Сондықтан бір біріне жақын жақын жерден ранве бунағы орналасқан, тобы сол жердегі натрий каналдары ашылып натрий ішке құйылу керек, сигналды ары қарай өткізу керек. Түсінікті ма? Яғни миелин қабықшасы не үшін былай орналасқан? А миелин қабықшасы өзі неден тұрады? Сіздер білесіздер, мынау егер аксонның көлденең кесіндісі болатын болса, оның сыртын тура ұлу сияқты қоршап орналасқан миелин қабықшасы болады мынандай. Миелиннің мына қабықша орналасқан жерлерінде ешнәрсе болмайды, тек қана мембрана оралған. Тек оның жасуша аймағы, яғни ядросы басқан заты мына жерде ғана орналасқан басында. Яғни бұл бізде глиальдік жасушалар, глиальдік жасушалардан осылай сыртын тура салафанды мына қолға, салафан кәдімгі екі қабат салафанды қолға ораған сияқты аксонның да сыртын солай орайды. Біз білеміз, сосын бұл мембрана ол неден тұрады? Майдан тұрады, иә? Бұл фосфолипидті қабат, екі қабатты. А ол фосфолипид не істемейді? Өзінен өткізбейді еш нәрсені. Фосфолипид мынау сыртын ішке қарай өткізеді. Яғни мынау бізде аксон болатын болса, аксонның ішінде, яғни натрий иондары қажет қой, ары қарай сигналды өткізу үшін. Ал бұл өткізбейді бізде. Сыртындағы фосфолипид. Демек, мына жерден ешқандай натрийдің өтуі мүмкін емес. Ол тек қана ранве бунағында ғана өтеді. Еще ранве бунағында өту үшін, то есть не үшін өту керек? Тобы сигналды күшейту үшін. Мына жақтан келе жатқан сигнал мына жерде күшейеді ранве бунағында. Сосын келесі мына жерде күшейеді. Сосын мына жерде күшейеді. Яғни әр ранве бунағында натрийдің ішке құйылуы арқасында сигналымыз күшейіп отырады. Ол бізде мына бір сөйлем. Интегративті деген. Яғни аксондық төмпешікті дене. Ол қызметі интегративті екен. Яғни қандай сөзден шығады? Интеграцияда. Бізде мынаның нейронның ұштарымен нені қабылдады? Алдыңғы нейронның аксоннан бір зат қабылдады, немесе рецептордан қабылдады. Рецептордан қабылдан соң ішке не құйылған еді? Өте көп натрий. Сондықтан бұның іші плюс зарядты алды. Плюс, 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 плюс. Мынаның ішінде, шашының ішінде өте көп плюс зарядтар пайда болды. Ол не істейді? Мынау аймақ бар бізде. Мынау аймақ. Осы жерде біз аксонды төмпешік деп атаймыз. Аксон холмик. Аксонды төмпешік. Яғни мына аксонның ең басындағы нейронның денесімен қосылатын жері аксонды төмпешік деп аталады. Осы жерге мына плюс зарядты келген кезде мына дендриттерден қабылданған натрий иондары ары қарай плюс зарядты алып келген кезде бұл жерде бірінші әрекет потенциалы пайда болады. Бірінші әрекет потенциалы осы жерде пайда болады. Яғни не істейді? Мына жерде нәруздар орналасқан. Нәруздар осы жерден сырттан енді өте көп натрий иондары кіре бастайды сырттан. Сонда мына жақта мембрана потенциалы, яғни мембрананың іші плюс болды, негізі іші минус болу керек. Қалай плюс болды? Ол рецепторлардан қабылдаған сигналдардан плюс болған еді. Сол ары қарай енді әрекет потенциалына айналды. Яғни мына жерден сальтаторлық былай берілуінің ең бірінші болатын жері ол осы аксонды төмпешік деп аталады. Сондықтан бұны біз интегративті аймақ деп атаймыз. Мұндағы просто плюс сигналдарды енді натрийдің ішке кіруі, яғни әрекет потенциалының негізгі жүруі осы жерден басталады. Соған интеграциялайды, ауыстырады. Плюс келе жатқан зарядтарды енді әрекет потенциалына қарай ауыстырады. Сондықтан бұны біз интегративті аймақ деп атаймыз.
Demek mana randevu bunaqları arqalı ər mana bunaqda natri işge qarak quyulup jatır. Sonu biliniz. Ar qaray endi jasushalar bir-birimen baylansat. Jasushalar bir-birimen baylansat. Mana suretti qarak. Yani iki nöronun arasında baylansu payda boladı. Bunu biz ne deyip ataymız? Sinaps deyip ataymız. Sinapslar ər bir nöronda sinapsın sanı 10 mıñğa juoq deydi. 10 mıñğa juoq sinaps var. Ол дегеніміз бізде суретте мына жерде қарасаңдар бір ғана синапс көрсеткен. Ол негізі ондай емес. Өте көп синапс болады. Яғни бір-бірімен байланысты тұрған жерлер. И ол тек қана аксон мен дендритті ғана байланыстырмайды синапс. Ол сонымен қатар кейде былайынан да байланысады. Яғни аксон ол денемен де байланысады. Аксон былай да байланысады. Міне. Сондықтан екі нейронның арасында шамамен 10 мыңға жуық не бар? Синапс бар деп айтамыз. Ал синапс дегеніміз жаңа келе жатқан біздегі әрекет потенциалын бір шашадан екінші шашаға өткізетін аймақ. Осы аймақ. Синапсты мына жерден қарайық. Синапс қалай жұмыс істейді? Біз білеміз мына жақта не болды? Натрийлар ішке құйылды. Мына жақ плюс зарядпен келе жатыр. Хоп, хоп, хоп. Негізі минус заряд еді шашша. Плюс зарядына плюс деп сіз қойғандардың барлығы ол натрий деп түсініңіздер. Натрий әрекет потенциалы нәтижесінде. Ішкі аймақ плюс заряд болған кезде синапста орналасады. Бізде ол кальций. Нәрбұздар кальцийді өткізетін кальций сорғылары орналасқан болады. Кальций сорғылары плюс заряд болған кезде ашылады, нәтижесінде кальций сорғылар ішке қарай өтеді. Кальций сорғылар ішке қарай өтеді, өте көп болды. Кеше натрий бар мына жақтан келе жатқан. Не істейді? Кальций сорғылар өткен кезде кальций сорғылардың негізгі жұмысы ол мына көпіршіктерді сыртқа шығару. Бұл көпіршіктер не деп аталады? Бұл бізде көпіршіктер нейромедиаторлар. Нейромедиатор. Нейротрансмиттер деп атайды кешеде. Нейромедиатор. Оларға не жатады? Ацетилхолин, серотонин, дофамин, тағы қандай түрлері бар? Сол түрлер шамамен. Бұлар бізде нейромедиатор. Нейромедиатор көпіршіктің ішінде орналасқан болады. Нейромедиатор, бұл нейромедиаторлар, еще гормондар да жатады бұларға, норадреналин деген сияқты. Олар бір уақытта и гормон, и нейромедиатор. Сондықтан ол гормон ғой деп, неге бұл жерде жүр деп ойлап қалмаңыздар. Ол гормон болса, ол безде синтезделеді өзінің орнында. Ал мына нейромедиаторлар, бұл осы жерде синтезделеді, яғни цитоплазмада синтезделеді бұлар. Получается, біз мысал ретінде мына жерде ацетилхолин айтамыз. Ацетилхолин. Ацетилхолин қайда синтезделді? Мынау цитоплазмада синтезделді. Жасушаның цитоплазмасы ше. Сол жерде синтезделді және сырты көпіршікпен оратылып дайын тұр. Бұйрықты күтіп тұр. Бұйрықты беретін кім? Ол кальций. А кальций сыртта. А кальций ішке кіргісі келеді. Ішке кіру үшін мына бір ворота ашылу керек. Нәрбіз. А бұл бұйрықты кімнен күтіп тұр? Бұл плюс зарядтан күтіп тұр. А плюс зарядты алып келетін кім? Ол натрий. Әрекет потенциалының натрийі. Натрий келді. Оны кальций сорғылар көрді. Кальций сорғылар ашылды. Кальций ішке қарай өтті. Кальций енді ацетилхолинді сыртқа қарай шығарады. Ацетилхолинді кальций қолынан ұстап алып шығарып жібермейді сразу ба? Процесс қалай жүреді? Мына мембранада арнайы нәрбіздер бар, ацетилхолинді сыртқа қарай шығаратын. Сонымен кальций байланысады және ацетилхолинді сыртқа шығарады. Яғни кальций екі ортада посредник сияқты. Барып нәрбізбен сөйлеседі, нәрбіз, ну ладно дейді, ары қарай көпіршік ашылады. Көпіршік ашылған соң сыртқа енді ацетилхолиндер төгіледі. Бір нейронның аксонымен, мынау аксонмен екінші нейронның дендриті. Мына дендрит жақты біз пост синапстық жер деп атаймыз. Аксон жақты біз пресинапстық деп атаймыз, иә? Пресинапс. А екі ортасын, екі оң ортасын пресинаптическая шел дейді. Не дейміз? Синапстық бір қуыс. Екі ортада, мына ортада екі қуыс бар. Қуыс. Сол қуысқа бізде ацетилхолиндеріміз құйылады. Ал ацетилхолин ол келесі нейронның дендритінде орналасқан мына жасыл түсті нелерге әсер етеді? Жасыл түсті нәрбіздерге әсер етеді. Жасыл түсті нәрбіздердің арнайы нелері бар? Рецептор қабылдайтын жерлері бар, яғни. Бұл жерге келіп ацетилхолин отырады. Яғни ацетилхолин ол рецептор. Немесе біз басқа жерде бұларды лигандалар деп атаймыз. Міне, келді отырды. Бұл келіп қосылғаннан кейін, бұл қарасаңыз қосылғаннан кейін екі орта ашылады мына жер. Оған дейін жабық тұрған еді. Не істейді? Екі орта ашылады. Бұл натрий сорғылары. Демек мына ортада енді натрий иондары бар. Біз білеміз, натрий жасушаның сыртында өте көп болады. Натрий. Сол көп натрий енді ішке қарай құйылады. Ішке қарай өте көп натрий кірді. Натрий кірген соң не болды? Іштің заряды плюс болды. Демек осы жерде не туындады? Әрекет потенциалы. Әрекет потенциалы туындады осы жерден бастап. Нәтижесінде ары қарай сигнал бір нейроннан екінші нейронға қарай берілді. Түсінді ба қалай жүрген? Енді бұл жерде қайтадан обратно мынаны ацетилхолинді обратно ішке қарай сорып алады. Яғни бізде ацетилхолинді мына ацетилхолин бұл жерде қалып қоймайды. Ацетилхолин обратно қайтып шығады. Яғни әрекет потенциалы туындағаннан кейін ацетилхолин мынау рецепторлар ацетилхолин ол нәрбізден ажырайды. Ажырағаннан кейін арнайы фермент келіп, ацетилхолин эстераза деген фермент келеді и ацетилхолин екіге бөлінеді. Ацетат и холин деп бөледі. Оны қайтадан мына аксон ішінен істейді, сорып алады. Ацетат холинді сорып алады. Яғни екі молекула, екі молекуланы қайтадан
бірге қосып қайтадан көпіршіктердің ішіне сақтап қояды. Бізде адамдар антидепрессант, білмеймін тағы қандай да бір обезболивающий бір дәрілер ішкен кезде, кетарол ма, сол ішкен кезде именно сигналдың осы нәруыздарға келіп ацетилхолин тұратын жерді олар рецепторды бұғаттап тастайды. Демек мына жерге біздің антидепрессанттарымыз немесе жаңағы обезболивающий дәрілеріміз осы орта тұрып қалады. Нәтижесінде не істемейді? Мына жақтан келе жатқан ацетилхолин ішке қарай кіре алмайды. Мынаған отыра алмайды. Ал бұған отырмаса, екі ортада нәруыз ашылмайды. Нәтижесінде ішке қарай кірмейді. Ацетилхолин деген ол нейромедиатор. Лигант бұны, иә? Лигант, иә. Жалпы лиганттар дегеніміз мынау рецепторға келіп отыратын жер ғой. Ол жерге келіп отыратын лигант болды. Сосын ол отырды, чтобы ішке қарай мына да келе жатқан сигналды өткізу үшін, иә? Иә, бұл отырды не үшін? Натрий каналдарын ашу үшін. Бұның жұмысы натрий каналдарын ашу. Натрий каналы ашылған еді, натрий ішке қарай құйылды. Натрий плюс таятты, демек әрекет потенциалы туындайды осы жерден. Түсіндіре алма? Әрекет потенциалы туындайды, когда поляризациясы өзгерген кезде ма сонда? Иә, иә. Іште плюс, сыртта минус болған кезде әрекет потенциалы туындайды. А жалпы жасушада тыныштық күйде іште минус, сыртта плюс болады. Оның барлығы мына жақтан басталды. Мына жақтан басталды. Осы жерден басталды. Ары қарай біз каждый раз натрий кіріп, іштің заряды өзгергендігін біз мына жерде көрдік. Яғни іштің заряды мынандай еді. Минус 70 еді, минус 90 еді. Бірақ натрий ішке құйылған кезде ол плюс 40, плюс 50-ге дейін шығып кетті. Демек, мембрананың іші плюс заряд дегеніміз. Қайтадан натрийді сыртқа шығару керек, калийді ішке кіргізу керек. Ол енді натрий калий сорғысының жұмысы ғой. Сол кезде қайтадан не істейді? Төмендеп тыныштық күйіне келеді. Қайтадан бастапқы орнына келеді. Пресинаптикалық мына орта, мына постсинаптический, мына екі ортасындағы қуыс синапстық. Мынау бізде ацетилхолинде көпіршіктердің ішінде сақталған нейромедиаторлар. Ол серотонин, дофамин кез келген болуы мүмкін. Бұл синтезделді осы жерде. Мынау бізде кальций каналдары. Мына жақтан сигнал келді, плюс деген натрий келді. Демек бұл ашылады, сыртта кальций ішке кіреді. Кальцийдің жұмысы ол ацетилхолинді сыртқа қарай шығару. Мембрана ұзақ тұрған еді, ол мембрананың алдына алып келеді. Экзоцитоз арқылы сыртқа қарай шығарады. Ацетилхолиннің жұмысы енді не істейді? Натрий каналдарына барып оны ашу. Яғни бұлар лигандалар барып, рецептор қызметін атқарып не істейді? Натрий каналдарын ашады. Натрий каналдары ашылды. Демек сыртта көп натрий ішке қарай ағыла бастайды градиент бойынша. Не болды енді іште? Плюс зарядты алды. Солай ғой. Демек әрекет потенциалы келесі нейронда пайда болды деген сөз. Тура осы қайталана береді. Келесі нейроннан тік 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 аксон арқылы өтеді, келесі нейронға барады, тағы и так далее. Ал мынау болатын болса, бұл калий каналдары. Калий сыртқа шығады. Қай кезде? Минус 55-ке келген кезде. Шыға бастайды. Полностью шығып кетпей, шыға бастайды. Әрекет потенциалы. Ары қарай енді әртүрлі жолдармен айтады. Так, ары қарай бұл сигнал осылай өтіп, нейрондардан өтіп, ары қарай миға барады. Тоқтаусыз жүре беретін процесс па? Иә. Сіз каждый моментте, апай, триллиондаған, даже мына мидың қыртыстық қабатының өзінде қаншама миллиардтаған жасуша бар нейрондар именно. Оның әрқайсысында осылай жүріп жатыр. Бұл біз айтамыз, нейрон тақырыбын айтқан кезде басында нейронның қызметі ол сигналды өткізеді, сигналға жауап береді, ақпаратты өңдейді, сақтайды, кодтайды деп айтамыз ғой. Демек соның барлығы осылай жүріп жатыр. Мына синапстар арқылы жүріп жатыр. Бір нейроннан екінші нейронға сигналдың өтуі. Менің қазір сөйлеуім әрбір әріптерді бір біріне қосып сөз, сөздерді қосып сөйлем, тоқтап, үтір, дауыс ырғағы, яғни мидағы болып жатқан бүкіл процестерді не істеп жатыр? Тура осы нейрондар арқылы, яғни синапстарды арқылы бір біріне өткізіп, тіл бұлшық еті, жақын бұлшық еттері, мына қабырға аралық, сосын бізде диафрагма, соның барлығына беріп жатыр, чтобы олардың барлығы үйлесімді жұмыс істеп, керекті сөз сыртқа шығу үшін. Еще қолдарға да кетіп қалып жатыр, чтобы мен қолдан қозғататын. Осылай. Әр моментте өте үлкен жұмыс. Еще бұл жұмыста ешқандай бір қателік жоқ. Идеально жүріп жатыр. Тек бір ауру болмаса.